Бүгін Елордада балалардың мүгедектігін төмендету аясында ұйымдастырылған жоба қорытындыланды. Шара аясында биыл елдегі 20 аурухана мен перинаталдық орталықтың мамандары заманауи ультрадыбыстық зерттеу аппараттарымен жұмыс істеуде оқу тәжірибеден өтті. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше биыл жыл басынан бері елде түрлі аурулар бойынша 18 жасқа дейінгі мүгедек балалардың саны 98 мыңнан асқан. Мамандардың айтуынша бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда едәуір көп. Осыған байланысты қазір елдегі туа біткен ауруларға жасалатын ем-домның сапасын күшейтумен қатар мамандардың біліктілігін арттыру маңызды дейді. Екінші шара ол скринингтің сапасын көтеру. Сапаны тек қана аппарат емес, біздің дәрігерлердің біліктілігін көтеру сондай жоспар тұр. Ол жоспар көтеру үшін біз қазір уже 100-ден астам өзі мамандарды оқыттық. Мақсатымыз ол ана мен нәресте өлімін төмендету.